Сәлеметсіздер ме балалар, бізде бүгін 60-шы сабақ сөйлемдегі сөздердің байланысы. Алдымен балалар, біздің каналымызға тіркеліп, лайк және қоңырау басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі сабақта мәтін түрлерін анықтаймыз, сөйлемдегі сөздердің байланысын табамыз. 38-ші жаттығу, мәтінді түсініп оқы. Қыста адамдар қалың киім киеді, өйткені ол суықты денеге өткізбейді. Сонымен қатар дененің жылуын сақтайды. Себебі қалың киімнің арасында ауа бар. Ол даланың суығын ішке жібермейді. Енді балалар, тапсырмаларды орындаймыз. Мәтіннің не туралы екенін айт дейді. Мәтін қысқы киім туралы. Ал мәтіннің атауын біздер жылы киім деп қойдық. Мәтін түрін анықтаймыз. Бұл жерде балалар бізде пайымдау мәтіні. Себебі бұл жерде дәлелденетін пікір бар, дәлелдеу пікірі бар, иә. Келесі, мәтіннің алғашқы екі сөйлемін көшіріп жаз, сөйлемдегі сөздердің байланысын тап дейді. Қыста адамдар қалың киім киеді, өйткені ол суықты денеге өткізбейді. Міне балалар, осы екі сөйлемнің біздер байланысын көрсеттік. Енді қыста өзің сипаттап көр дейді. Қыс мезгілін ол туралы қысқаша былай жаздық. Қыс ең суық мезгіл. Қыста айнала аппақ болады. Себебі жапалақтап жауған қар жерді толық басып қалады. Өзендер мен көлдердің бетіне көгілдір мұз қатады. Қыста күн қысқа, ал түн ұзақ болады. Адамдар қалың киім киіп үйлеріне жылу қосады дейді. Келесі 39-ші жаттығу, жеке сөздерді бір бөлек, өзара байланысқан сөздерді бір бөлек топтастыр дейді. Міне балалар, бізде жеке сөздер өсімдіктер, табиғат, нөсер, көбелек, бұтая. Ал өзара байланысқан сөздер су құй, ақ жаңбыр, суды ластама және шаңнан тазарады. Келесі 40-шы жаттығу, көп нүктенің орнына керекті сөзді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз дейді. Біздің үй тауға жақын, тау аласалау, таудың етегіне ну қарағай өскен. Ағаш арасында неше түрлі құстар болады. Олар зиянды жәндіктерді теріп жейді. Құстарға тимеу керек, құстар табиғатқа пайдалы дейді. Енді балалар, қарамен жазылған сөйлемдегі сөздердің байланысын тап дейді. Бұл жерде құстар табиғатқа пайдалы, яғни байланысы құстар пайдалы және табиғатқа пайдалы. Сөйлемдегі сөздердің дұрыс байланысуының қажеттігін дәлелде дейді. Балалар, сөйлемнің белгілі бір мағынасы болу үшін оның құрамындағы сөздер өзара дұрыс байланысу керек. Келесі тапсырма, шығармашылық үзіліс 41-ші жаттығу. Ребустың шешуіндегі сөз мәтінінің тақырыбы болатындай әңгіме құрастыр дейді. Міне балалар, қараңыздар, бізге не берілген, ту берілген, ол сөзді толықтай аламыз. Одан кейін ғ әріпі. Туғ, одан кейін анар, бұл соңғы екі әрпін алып тастаймыз, сонда туған деген шықты. Мынау жеті, ж және е әріптерін қалдырамыз. Одан кейін р әрпін қосамыз, жер болады. Келесі 6, оған н қосамыз, алтын, мынау бесіктің суреті. Сонда бізге туған жер алтын бесік деген мақал шықты. Енді балалар, осыған әңгіме құрастырып көрейік. Әр адамның өмірге келген жері туған жері деп есептеледі. Туған жерінде өткізген әрбір уақыт қымбат. Адамның балалық шағындағы тәтті естеліктер туған жермен байланысты. Анаңның алғашқы әлди әнін сол жерде құлағыңа құясың. Ең алғашқы досты туған өлкеңнен табасың. Туған жеріңнің табиғаты да бәрінен көркем болып көрінеді. Сол себепті адам қай қиырда жүрсе де өз елін, өз жерін аңсайды. Атақты бейбарыс сұлтан Мысыр елін көп жылдар басқарса да, жүрегінде туған жеріне деген ыстық сағынышы өмір бойы өшпепті. Туған жер алтын бесік деп бекер айтылмаса керек дейді. Балалар, міне осыны жазып алсаңыздар болады, немесе туған жер алтын бесік тақырыбында өздеріңіз басқа да әңгіме құрастыруларыңызға болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.